Қайырлы күн, достар! Бүгін өте дәмді болоньезе пиццасын дайындаймыз. Арнама тіркеліп, қоңырау шалып басуды ұмытпаңыздар. Келесі видеода маргарита пиццасы мен тауық етінен жасалған пиццаны көрсететін болам. Енді пиццаның қамырына кірсеміз. Ұнның үстіне ашытқы мен қантты саламыз. Мен қоңыр қант, яғни қамыс қантын қолдандым. Кез келген қант қоса берсеңіздер болады. Және басқа жеріне тұз қосамыз. Үстіне жылы суды қосамыз. Оған зәйтүн майын қосып, жақсылап қамыр илейміз. 5 пиццаға қамыр илеп қойып, егер біреуін жасайтын болсаңыздар, қалған төртеуін әрқайсысын пакетке салып, морозильникке салып қойсаңыздар болады. Қамырды илеп болғасын, ыдысқа салып, бетін жауып, жарты сағатқа бөлме температурасында қалдырамыз. Енді соус жасауды бастаймыз. Қызанақтың әрқайсысын осылай екі жерінен кесіп, үстіне қайнап тұрған ыстық су құйып, бетін жауып 10 минутқа қалдырамыз. Ашыған қамырды тағы бір илеп, 5 бөлікке бөлеміз. Әр пиццаның қамырын 280 граммнан өлшеп аламыз. Қамырды 5 бөлікке бөліп болған соң, зәйтүн майын құйып, бетін жауып, жарты сағатқа тағы да бөлме температурасында қалдырамыз. Енді 10 минуттай тұрған қызанақтың суын төгіп, қабығын аршимыз. Қабығы өте оңай алынады осылай. Қызанақтардың қабығын осылай ашып болғаннан соң, блендерге салып, жақсылап еземіз. Қызып тұрған табаға зәйтүн майын құйып, оның үстіне ұсақталған сарымсақты салып қуырамыз. Оның үстіне езілген қызанақты құйып, оған тоз, паприка және орегано салып, араластырып, суы тартылғанша қақпағын ашып қойып қайнатамыз. Достар, бұл соус 5 пиццаға арналады. Бір пиццаға бола соус дайындамайсыздар. Описанияға 2 пиццаға арналған соустың да граммдарын жазып кететін болам. Дайын соусты беті жабылған ыдысқа салып, сыртын фольгамен орап, бір айға дейін холодильникке сақтауға болады. Мен осындай весовой орегано мен паприка үнемі қолданамын. Соустың суы тартылған соң оттың астын өшіреміз. Қызған табамызға зәйтүн майын қосып, оған пиязды салып қуырамыз. Оның үстіне фарш салып, аздап тұз сеуіп, араластырамыз. Фарш толықтай піскенше осы табада жақсылап қуырып аламыз. Енді қамыр жаюды бастаймыз. Қамырды жайып болғаннан соң, қамырдың шетін әсемдік үшін осылай қайырсаңыздар да болады, бірақ бұл міндетті емес. Қамырдың бетіне 3 ас қасық соусты жағып, оның үстіне моцарелла сырын себеміз. Моцарелла сырын осындай комо сырымен алмастырса болады. Мүмкіндігінше моцарелла сыр себуге тырсыңыздар, және бағанағы дайын болған фаршымызды осылай сеуіп шығамыз. Бетіне қайтадан сыр себеміз. Пиццаның бетіне осындай түрлі түсті тәтті бұрыш сеуіп, қызып тұрған пеште 220 градуста 8-9 минуттай пісіріп аламыз. Бұл пиццаның бетіне оливки немесе халапене қойып шықсаңыздар, мексикано пиццасы болады. Мінекей болоньезе пиццасы дайын. Менің арнама тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп, видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.
Келесі видеода осындай көп жаңа рецепттермен бөлісіп отырамын. Астарыңыз дәмді болсын!